Бірер күн бұрын дүкендегі кассир полиэтилен пакеттің орнына қағаз қалта ұсынды. Көп ойланбастан табиғатқа жанашырлық танытайын деп әлгі қағаз қалтаны сатып алдым. Ал ертесіне қағаз қалта қолдану арқылы экологияға тигізер зиянымыз пластик пакеттен келер кесірден кем түспейтіні туралы баяндалған мақалаға көзім түсті. Бір қызығы, цифрлық технологиялар қарыштап дамып жатқанына қарамастан адам баласы 2030 жылға дейін қағаздан мүлдем бас тарта алмайды екен. Қаптама, түбіртек, қолма-қол ақша, қала берді кәмпиттің сыртындағы орама бәрі де қағаздан жасалады. Сондықтан бүгін біз қағаз туралы кім-кімге де қызық әрі керек дерекпен бөлісеміз. Мәселен, орташа өлшемді бір ғана кітапты басып шығару үшін қанша ағаштың кесілетіні туралы ойлана бермейміз. А4 форматындағы кеңсе қағазының бір бумасын дайындауға ше. Немесе қолға алып жүрер кофе стаханының жүзін жасап шығару үшінші. Мұндай сауал сізді де мазалмайтын болар. Ғалымдардың пайымдауынша, жыл сайын жер бетінде 15 миллиардтан астам ағаш кесілет. Немесе орманды алқаптар 7 миллион гектарға азаяды. Демек, бұл 21-де футбол алаңына тең жер минут сайын жермен жексен болып жатыр деген сөз. Осылайша жыл сайын қағаз өнеркәсібі 100 миллион гектардан астам жердегі орманды тып-типыл етеді. Көлемі жағынан бұл Египет елінің аумағына тең. Қағазсыз іс бітпейтін саланың маманы, яғни заңгер, есепші, не экономист, бір жылда жазу, сызу мен есеп қисабына қылқанды ағаштың 17-сін жаратады. Ал Қытайда жыл сайын 10 мың ағаш кесіледі екен. Одан сосын не істейтін білесіз бе? Құттықтауға арналған ашық хат дайындалады. Ары қарай есептейік. Бір ағаштан 60 келі қағаз өндіріледі. Демек, шамамен 2000 кофе стаханын дайындауға болады. Ал бір жыл бойы жұмыста жазу сызуға жұмсалатын қағаздан биіктігі 3,5 метрлік қабырға тұрғызуға болады. Немесе бұл қағазды бір-бірлеп жерге тізіп шықсақ, Алматыдан Петропавлға барып, кері қайтқанмен тең, яғни 3,5 мың шақырым жолды жүріп өткендей боласың. Бізден тағы бір құрғақ есеп. Жылына 150-200 қызметкер 4000 бет қағазды шығындайды делік. Демек, орташа статистикалық кеңсе жыл сайын 2 ағашты кесіп тынады. Ал А4 форматындағы қағаздың бір бетін дайындауға 15 грамм сүрек керек екенін ескерсек, орташа көлемді бір кітапты басып шығару үшін салмаға 5 келілік ағаш қағаз фабрикасына аттанады. Айтпақшы, мамандар интернеттегі веб-парақшаларда жарияланған ақпарат қағаз бетіне басып шығарлар болса, қанша парақ қажет екенде есептеп қойыпты. Көлемі А4-тік 136 миллиард парақ шығындалатын көрінеді. Ал енді өндіріске қажет бір ағаштан әдетте қайың, емен немесе шыршадан орташа есеппен 500 парақтық 17 бума қағаз дайындап шығаруға болатыны мәлім. Ендеше 136 миллиард парақ өндіру үшін 16 миллионға жуық ағашты құлатуға тура келеді. Бұл дегеніңіз Нұрсұлтан қаласы маңындағы жасыл белдеу аумағында өсетін ағаш санынан 1,5 есе көп. Теориялық тұрғыдан жасалған күннің өзінде мұндай есептен кейін әлдебір сұрақ мазалай бастайды екен. Осыншама ағашты бостан босқа кеспей, жер бетіндегі орман алқаптарын мейлінше сақтап қалу үшін не істемек керек? Бұл мәселені шешудің жолы жоқ емес әрине. Мәселен, егер сіз полиграфиямен мәңгілікке қош айтысып, кітап оқудан бас тартқыңыз келмесе, тым болмаса электрондық нұсқаға біртіндеп ауысыңыз. Кеңседе принтердің екі жақты басып шығару мүмкіндігін қарастыруға болады. Сонда қағаз шығынын 50%-ке азайтасыз. Күнде таңертең хош иісті кофеңізді сатып алған кезде қағаз стаканнан бас тартып, өз ыдысыңызға құйдырып алыңыз. Макулатураны арнайы орындарға тапсыруды әдетке айналдырыңыз. Бұл тіпті кейінгі кезде сәнді әрі пайда табуға болар әдетке айналып келеді. Айтпақшы, Қазақстанда макулатура – стратегиялық ресурс. Себебі бізде целлюлоза қағаз өнеркәсібі жоқ өкінішке қарай. Ал бұл қағаз бен картон өндірісінің ең негізгі компоненті. Еліміздегі орманды алқаптар 5%-ды, ал сайын дала жеріміздің 65%-ын алып жатыр. Сондықтан да Қазақстандағы целлюлоза қағаз өнеркәсібіндегі макулатураның үлесі 90%-ті құрайды. Ал 150-200 қызметкері бар компания толықтай электрондық құжат алмасу жүйесіне көшсе, 1,5 жылда 12 миллиондай парақты үнемдеп, 1200 ағашты аман сақтап қалады екен. 1 тонна қағазды үнемдеу не қайта өңдеу арқылы 17 ағаштың кесілуіне жол бермей, су шығынын 26 мың литрге азайтуға болады. Сондай-ақ 240 литр отын мен
4000 киловатт-сағат электр энергиясы да нөмделет. Қарапайым есепке салсаңыз, бәрде осылай ұғынықты, түсінікті. Сонымен, айнала қағаз нөмделетін жаңы өмірді ары қарай жалғастырайық. Экологтар қуанар бір жай. Пандемия кезінде адамдар қашықтан жұмыс істеуге көшіп, әдетте кеңселерде принтерге басып шығарумен байланысты қағаз шығын азайды. Бірақ есесіне картон өндірісі күрт өсті. Өйткені онлайн дүкендер тарапынан қораптар мен орамаға деген сұраныс артты. Әлем бойынша қағаз өндіруден көшбасшы үш елдің бірі Қытайдың өзінде 2021 жылдың 4 айында осы саладағы табыс көрсеткіші 72 миллиард 610 миллион ақш долларына жетті. Мұның қаншалықты көп екенін түсіну үшін Италия сияқты тұтас бір елдің бір жылдық бюджеті 54 миллиард ақш долларын құрайтынын айта кетейік. Міне, сондықтан да қағазды тиімді қолдану арқылы миллиондаған ағаштың кесілмеуіне жол бермейтінімізді тағы бір рет еске сала отырып, осы бір жақсы әдеттің алдағы уақытта адамзатты гуманитарлық апаттан сақтайтын айта кеткен жөн болар. Қағаздан толықтай бас тарту мүмкін емес әрине, оны тіпті елестетудің өзі қиын. Алайда қағаз қолданысына деген көзқарасты өзгертіп, табиғатты аялауға жіті көңіл бөлген жөн.